бүін құрметті атамияндықтар алыс жақын жерден келген қонақтар астананың төрінде осындай керемет залда өтіп жатқан табыс академиясында сіздердің алдарыңызда сөз сөйлеуге мүмкіндік берген атоми қазақстан ұжымына алғысымды білдіремін өзімді таныстырып өтейін менің атым тагиманова дамеля мен ұлттық биотехнология орталығының өсімдіктер геномикасы мен биоақпараттандыру зертханасында 18 жылдан бері ғылыми қызметкер болып жұмыс жасап келемін ал атоми компаниясында мен сату шеберімін бүгін мен атоми компаниясының ең танымал өнімі хемохим туралы өзімнің көзғарасымен бөліскім келеді атоми компаниясын атоми еткен оның ассортиментіндегі флагмандық өнім Хемахим екені анық ол оңтүстік кореяда өз санатындағы өнімдердің арасында бірінші орынға ие менің ойымша Хемахим корей халқының ұлттық мақтанышы өйткені әлемдегі бірде бір ғылыми ұжым осы күнге дейін Хемахимге сәлде болса ұқсас қасиеттері бар өнімді әзірлеген жоқ мен атоми компаниясының өнімдерімен 2019 жылы таныстым және хемахемге бола компанияға тіркелген болатынмын ол кезде әлемді пандемия жаулап алған еді біз де бен бұл ауруға шалдықтық бірақ ең алдымен алланың ал одан кейін хемахемнің арқасында біз бұл ауруды асқынусыз жеңдік сол уақыттан бастап біз тұрақты түрде химохимді қолданып денсаулығымызға қатысты жақсы нәтиже көріп келеміз бүгінде химохимнің танымалдылығы күн сайын артып келеді ол туралы ақпарат бүкіл әлемге таралуда оған дәлел өнімді сынап көрген тұтынушылардың оң пікірі ал мен биотехнолог маманы ретінде ең алдымен химохимнің ғылыми түрде дәлелденген көп жылдық тарихына баса назар аудардым оны әзірлеуге екі ғылыми зерттеу институтының ғалымдары қатысты олар сегіз жыл бойы еңбектеніп нәтижесінде бірегей формуласы бар патенттелген өнім дайындады мына сашеның құрамында дәрілік шөптер мен дәрумендердің мінсіз қоспасы бар бір жағынан алып қарағанда химохимнің құрамы қарапайым сияқты оған айу балдырған сағал тау шымылдық б тобындағы дәрумендер бал кіреді бірақ бұл қарапайым құрамның ар жағында ғалымдардың көп жылғы орасан зор еңбегі жатыр ғалымдар қырықтан аса әртүрлі дәрілік шөптермен жұмыс жасап ең көп емдік қасиет беретін өсімдік қоспасын табуды мақсат етті кейде өсімдіктің өзі жақсы емдік қасиетке ие болғанымен оны басқа өсімдіктермен қоспаға араластырғанда ол тотығып керісінше улы әсер беруі мүмкін бірақ корей ғалымдары өзінің емдік қасиетін сақтай отырып синергетикалық түрде әрекет ететін өсімдіктер қоспасын таба білді химохимді әзірлеуші топтың жетекшісі доктор сун Киджо, өзінің бір сұхбатында былай деп айтқан хемохим бұл қан түзілуді иммунитетті және ұлпалардың регенерациясын белсендіретін тағам ол гемопэс иммунитет модулятор деген ұғымдарды білдіреді бүгін мен хемохимнің барлық артықшылықтары мен мүмкіндіктерін және оны қолдану арқылы адам ағзасы қандай бонустарға ие болатыны туралы қысқаша айтып беремін Жеке жүйесі адамның стресске төзімділігі артады неврологиялық аурулар азайып бас ауруы азаяды қан айналу жүйесі төрт ай бойы үзбей хемохимді қолдану нәтижесінде қанның құрамы жақсарып ол оттегімен байтылады. қан қысымы қалыпқа келеді ас қорыту жүйесі бауыр мен көк бауырдың жұмысы қалыпқа келеді жалпы хемохим ас мүшелерінің жұмысына өте жақсы әсер етеді иммундық жүйе суық тию мен тұмаудың алдын алуға көмектеседі маусымдық полиноз белгілері азаяды гормональдық жүйе әйел мен ер адамдардың гормональдық фоны қалыпқа келеді эндометриоз миома простатит сияқты аурулардың белгілері азаяды тері теріге де хемохим жақсы әсер етеді экзема дерматит сияқты аурулардың белгілері азайып папиломалар жойылады бүгінде хемохимның халықаралық дәрежеде көптеген сертификаттары патенттері рұқсат ету қағаздары бар және бұл бағыттағы зерттеулер әлі күнге дейін жалғасып келеді 2019 жылға дейін ғалымдар хемохимнің анти және антирадиациялық қызметін анықтаған болса 2020 жылдан бастап ғалымдар оның жаңа шаршауды басатын яғни антиусталость деген қасиетін анықтады бұл мақалалар рейтингі жоғары фармацевтика фармакологиялық биология канцер сияқты рецензияланатын скопус базасына енетін журналдарда жарияланып шықты жалпы химахим туралы бірнеше позициядан айтуға болады бірінші бұл батыс медицинасының дәстүрлі көзғарасы, және шығыс медицинасы шығыс медицинасына сәйкес химахим зор энергетикалық әлеуетке ие ол ең алдымен бауыр мен көк бауырдағы энергия күшін арттырады жалпы адамның өмір сүру сапасы оның энергиясына пропорционал яғни біздің ағзамызда неғұрлым энергетикалық баланс жоғары болса соғұрлым біздің өмір сүру сапамыз артады жұмыс істей аламыз ауруға төзімділігіміз артады достар бүгін химахимның құрамына кіретін әрбір компонентке жеке тоқталудың қажеті жоқ деп ойлаймын өйткені бұл ақпарат ресми сайтта бар менің бір ғана айтарым бұл компоненттердің барлығыны тән ортақ қасиет бұл қабыну мен радиацияға қарсы әрекет ету қабыну бұл метаболизмнің яғни зат алмасудың бұзылуына келеді ал хим -хим клетка деңгейінде әрекет етіп метаболизмді қалыпқа келтіреді біздің қазақстанның радиациялық деңгейі өте жоғары бізде полигондар ашық уран кеніштері бар ал радиация ең алдымен иммунитетті төмендететіні белгілі оған қоса зияны көп қоршыған орта химия дәрі дәрмек сапасы төмендеп бара жатқан азық түлік осының барлығы күнделікті біздің ағзамызға зиянды әсер тигізеді сондықтан да мүмкіндігінше әрбір адам хемохимді қолдану қажет достар сіздер байқаған боларсыздар хемохим жайында пікірлерді оқыған кезде оның барлық ауруға ем болатын қасиеті бар мұның себебін білгілеріңіз келе ме ендеше тыңдайық мына ғылыми зерттеулерге назар аударайық бірінші жұмыс хемохимнің антиканцерогендік қасиетін анықтау бұл жұмыста зерттеу нысандары ретінде меланомасы бар тышқандар алынды зерттеу нысандары үш топқа бөлінді бірінші топқа тек қана негізгі ем берілді екінші топқа негізгі еммен бірге хемохим ал үшінші топқа тек қана хемохим берілді зерттеу нәтижесінде негізгі еммен бірге хемохим қабылдаған топта ісіктің мөлшері азайған және олардың қанында лимфоциттер саны артқан екінші зерттеу тыныс алу жолдарының аллергиялық реакциясын тежеу бұл зерттеу жұмысында зерттеу нысандары екіге бөлінді бірінші топқа тек қана негізгі ем берілсе екінші топқа негізгі еммен бірге хемохим берілді тағы да екінші топта яғни негізгі емен бірге хемохим қабылдаған нысандардың қанында лимфоциттер саны энкоклеткалардың саны артқан және оларда аллергиялық реакциялардың белгілері тежелген үшінші зерттеу диабетке қарсы әрекет ету бұл зерттеу жұмысында да хемохим негізгі еммен бірге қатар қолданып клеткалардың глюкозаға төзімділігін арттырған және тағы да қандағы лимфоциттер санын көбейткен міне достар үш әртүрлі зерттеу үш әртүрлі ауру бірақ барлығында да хемахим көмектескен достар мұның себебін белгілеріңіз келсе мұқият тыңдаңыздар біздің ағзамыз өзін өзі реттейтін өте күрделі ақылды жүйе біздің ағзамызда иммунитет клеткалары пайда болатын сүйек майы бізге қажетті гормондарды бөлетін бездер иммунитеттің жетпіс пайызы орналасқан ішек пен көк бауыр бар бұл органдар адам дүниеге келгеннен бастап өмірінің соңына дейін қызмет атқарады бірақ тек қана балалық шақта жұмыс істейтін бір без бар ол тимус деп аталады димустың негізгі қызметі иммундық клеткалардың пайда болуын және олардың қызметін реттеу бізде т хелпер т келлер т супрессор сияқты әртүрлі иммунитет клеткалары бар міне солардың жұмысын хемохим реттеп отырады ол олардың мұғалімі дирижоры сияқты бірақ ол шамамен он жасқа дейін ғана жұмыс істейді біздің жасымыз олғайған сайын оның физиологиялық белсенділігі төмендейді біздің ағзамыз қартайып иммунитетіміз төмендейді кейде біздің клеткаларымыз өзімізге қарсы әрекет етіп нәтижесінде аутоиммундық аурулар пайда болады бірақ достар біздің бақытымызға орай бізде хемахим бар хемохим тимустың функциясын өзіне алады ол біздің иммунитетті жаңартып жасартады көп жағдайда аутоиммундық аурулар кезінде хемохимді пайдалануға бола ма жоқ па деген сұрақ қойылып жатады жауабы белгілі болады және керек те достар хемохим бұл дәрі емес бірақ көп жағдайда иммунитетті арттыру арқылы біздің ағзамызға химиялық жолмен алынған дәрі дәрмектерге қарғанды, әлде қайда жақсы көмектеседі хемохимді деніміз сау болған кезде қолдану қажет өйткені кез келген ауру біздің ағзамызда жылдар бойы жинақталып келетін қарапайым қабынудан басталады біздің ағзамыз бізге бас ауруы қан қысымының көтерілуі тез шаршау сияқты әртүрлі белгі беріп тұрады бірақ көп жағдайды біз оған мән бермейміз нәтижесінде онкология қан диабеті аутоиммундық аурулар сияқты ауыр дертке ұшыраймыз қазіргі уақытта превентивті медицина жақсы дамып келе жатыр адамдар аурудың алдын алу қажеттігін маңыздылығын түсінді ол үшін дұрыс тамақтану режим сақтау нутрицевтиктерді қабылдау қажет ал бізде атоми компаниясының керемет өнімдерін пайдалану мүмкіндігі бар тек қана хемохим емес кез келген өнімді алап қарайтын болсақ оның құрамы өте үйлескен қарапайым мысал омега үш омега үштің өзі біздің ағзамызда оксидативті стресс яғни қабыну туғызуы мүмкін сондықтан оны тек қана антиоксиданттармен бірге қолдану қажет ал біздің омега үштің құрамында антиоксидант ретінде е дәрумені қолданылған міне достар өндіруші алдын ала ойластырып өтте үйлескен құрам жасаған маған хемохимді жасау идеясының өзі ұнады Өткені мемлекеттік деңгейде ұлттың иммунитетін денсаулығын жақсарту міндеті қойылды өнердің ең асыл түрі адамды бақытты ету деген сөз бар менің ойымша бұл фраза хемохим контекстіне дәл келіп тұр Өткені хемохимді қабылдау арқылы біз денсаулығымызды жақсартып иммунитетімізді көтереміз өміріміздің сапасын арттырамыз қазіргі уақытта медицина қызметкерлері де хемохимнің қасиетін ерекше бағалап оны негізгі терапияда қосымша ем ретінде қолданып келеді достар ағзамызды жылдар бойы жиналған токсиндерден тазартып иммунитетімізді көтеріп қанымызды жасырсақ ауруға қатысты көптеген проблемалар азаяды қолымызда бар осындай бірегей жүйелі өнімді өзіміз қолданып жақсылық тілейтін жандарға ұсынайық назарларыңызға көп рахмет деніміз сау күндеріміз берекелі болсын давайте громко поаплодируем дамеле за полезное и информативное выступление